Сені түнгі намазға тұрғызатын 7 себеп. Намаз ешқашан кеуіп кетпейтін мөлдір бұлақ және ешқашан бітіп таусылмайтын қазына. Намаз діннің тірегі, тәубе етуші мен қорқушының панасы, тот басқан жүректі тазартып нұрландырушы. Ғалымдар кім дінде берік болса, намазда да жақсы, әрі Алласының алдында ұзақ тұрады деген екен. Ал бүгінгі тақырыпқа арқау болып отырған түнгі намаз, Раббысы мен құлы арасындағы қарым-қатынасты нығайтушы. Алла тағала Құранда қаперсіз бен түнгі намазда тұрушыны салыстыра айтады. Әлде түннің бір уақыттарында сәжде етіп, әрі тік тұрып, намаз оқып, ақыреттен сақтаны және Раббысының мейірімін үміт еткен берілуші ме? Сондай-ақ Аллаға берілуші адам серік қосушымен бірдей бола ма? Зүмәр сүресі 9 аят. Олай болса, көп созбай түнгі намазға деген құлшынысымызды оятатын себептерге орын берейік. Бірінші, түнгі намаз Алла разы болатын амал. Тахаджуд сөзінің тілдік мағынасы ұйқыдан кейін түн ұйқысын Раббысының разылығы үшін бөліп, құлшылық еткен пенде үшін сый бар. Олар жамбастары төсектерден ажырап, өздерінің Раббысынан қорқып және үміт етіп тілейді. Әрі біз өздеріне ризық етіп бергеннен жұмсайды. Ешбір жан істеген амалдары үшін қайтарым сый ретінде өздері көзайым болатын қандай қуаныштың жасырылғанын білмейді. Сәжде сүресі 16-17 аяттар. Немесе және түннің бір бөлігін ұйықтамай, өзіне қосымша намазға тұр. Раббың сені мақтаулы орынға жібереді. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, пейіште бөлмелер бар. Олардың ішінен сырты, сыртынан іші көрініп тұрады. Алла тағала ол бөлмелерді сөзі жұмсаққа, адамдарды тамақтандыратындарға, қосымша нәпіл намаз оразасын ұстайтынға, және түнде адамдар ұйықтап жатқанда тұрып намаз оқитын кісіге дайындап қойды деген болатын. Екінші, түнгі намаз жамандықтарды өшіреді, жүректі тыныштандырады. Алла елшісі оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Түнгі намазға аса маңыз беріңдер. Оны сендерден алдыңғы өткен ізгі кісілер үнемі орындап жүретін. Түнгі намаз жаратушыларыңа жақындатады, жамандықтарыңды өшіреді және күнәлі істерге баруға тосқауыл болады деген. Ибн Касир түнгі намаз туралы аяттардың біріне мынадай тәпсір берген. Түнгі намазда жүрек пен тілдің үйлесімділігі, терең оқылған аяттар, құлшылық, дұға тілектердің ықыласпен жасалуы жүрекке қатты әсер етеді. Себебі күндіз шулы уақыт мерзімі, күнделікті қажеттіліктерді жинау, ақша табу немесе басқа істер атқарылады. Түнгі намаздағы жүрек тыныштығы, ойдың тазаруы, көзге еріксіз оралатын жас, Алла алдында сыбырмен айтылатын сыр, басқа ешбір құлшылықта қайталанған емес. Мұны білген Абу Сүлейман әд-Дарани түнде намаз оқығандар ойын-сауық қуушылардан да артық рахат алады. Егер түн болмаса, мына дүниеде қалғым келмеуші еді деп жазады. Үшінші, түнгі намаз мұсылманның ықыласын көрсетуші. Үй ішіндегілер терең ұйқыда жатқан сәтте тәтті ұйқысын бөліп, мамық төсектен тұрып, нәпсісіне қанша жағымсыз болып тұрса да дәрет алып, ешкім білмесін, тек Алла көрсін деген ой құшағында аяғының ұшымен жер басып келіп, Раббысының алдына тұрған пенде сауапсыз қалмайды. Түнгі намаздың адам ықыласының көрсеткіші екендігін білген алғашқы мұсылмандар бұл құлшылықты барынша жасырын жасаған. Хассан ибн Абу Синанның, Алла оны рахмын алсын, әйелі өзінің күйеуі жөнінде былай дейді. Ол келетінде менімен бірге төсекке кіретін. Содан соң анасы өз сәбиін алдап ұйықтатқан сияқты мен алдайтын. Яғни менің ұйықтағанымды сезсе, төсектен сытылып шығатын да түнгі намазға тұратын. Бірде мен оған: "Әй Абдуллахтың әкесі, осынша қиналасыз ба? Өзіңізді аясаңыз нетті?" дедім. Сонда ол: "Доғар, не деп тұрсың? Алдымда мен мүлде намаз оқи алмайтын мекен күтіп тұрған жоқ па?" деп жауап берді. Төртінші, түнгі намаз парыздан кейінгі ең жақсы намаз. Пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын бір сөзінде: парыз намаздан кейін ең жақсы намаз бұл түнгі намаз деген. Алла елшісі оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын мұны өсиет етіп қана қоймай, ең керемет үлгісін көрсете білді. Айша анамыз, Алла оған разы болсын, жеткізетін хадистерден оның аяқтары іскенше, көз жасын тыя алмастан оқыған намаздарынан хабардар боламыз. Ибн Аббас кімде-кім қиямет күнгі ұзақ тұрысы оңайға соқсын десе, оған қараңғы түнде Аллаға көріну қажет. Ақыреттен қорқып Раббысының мейірімінен үміт ете сәждеге құласын және тұрсын деген. Бесінші, түнгі намаз әйел мен ерді Аллаға жақындатушы.
Пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Түнде ұйқысынан тұрып намаз оқыған және әйелін оятқан, егерде ол тұрмаса бетіне су сепкен адамға Алла рақым етсін. Түнде ұйқысынан тұрып намаз оқыған және күйеуін оятқан, егерде ол тұрмаса бетіне су сепкен адамға Алла рақым етсін деген. Келесі бір хадисте, егер адам түнде өзінің әйелін оятып, сосын бірге намаз оқыса, олар Алланы еске алушы еркектер мен әйелдердің қатарына жазылады делінеді. Әбу Дауд. 6. Түнгі намазда жасалған дұғалар қабыл болады. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын былай деген. Кімде-кім түнде оянып, Алла тағаладан басқа ешбір тәңір жоқ. Ол жалғыз, оның серігі жоқ. Бүкіл билік оған ғана тән және барлық мақтау мадақ оған ғана лайық. Оның күш құдіреті барлық нәрсеге толық жетеді. Барлық мақтау мадақ Аллаға тән. Алла пәк. Алладан басқа құлшылыққа лайықты тәңір жоқ. Алла ұлы, Алла тағаланың күш қуатынан асатын ешқандай күш қуат жоқ деп Алладан кешірім сұраса, яки дұға қылса дұғасы қабыл болады. Егер дәрет алып намаз оқса, намазы қабыл болады. Бухари. 7. Түнгі намаз шайтанға қарсы қару. Сендерден кез келгенің ұйықтағанда шайтан оның желкесіне 3 түйін түйіп әрқайсысына сенің түнің ұзақ болады, ұйықта деп түйген жеріне ұрады. Егер адам оянып Алланы еске алса, онда бірінші түйін шешіледі. Ал егер дәрет алса, екінші түйін шешіледі. Ал егер намаз оқыса, онда үшінші түйін де шешіледі деген. Ибн Мазғұд, Алла оған разы болсын, айтады. Пайғамбардың оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, көзімше бір адам туралы. Ол таң атқанша ұйықтады деп айтылды. Сонда Алла елшісі оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, шайтан оның құлағына дәрет сындырды деген екен. Бухари, Муслим. Ендеше Алла тағаланың олар түннің аз бөлігін ұйықтайтын, ал сахарда кешірім тілейтін еді деп мақтаған құлдарының қатарынан болуды барша мұсылманға нәсіп етсін. Келесі видеода кездескенше, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.